Қытайлық кәсіпкерлер Шымкент қаласына инвестиция қойған етті. Шахардың бизнес делегациясы екі жақты келісөз аясында азық-түлік өндірісі, машина жасау, медицина, электр жабдықтарын өндіру сияқты бір қатар бағыт бойынша іскерлік келісім жасалғанын айтты. Бүгінгі күні Шымшаһарда жалпы ауданы 886 гектар болатын 5 өндірістік алаң жұмыс істейді. Осы алаңдарда Түркия, Қытай, Оңтүстік Корея, Еуропа, Орта Азия, Өзбекстан сияқты елдерден қазақстандық және шетелдік инвесторлардың қатысуымен 250 жоба жүзеге асып жатыр. Жалпы Сиян қаласы Қытайдың транзиттік орталығы, ал құрғақ порты елдегі ең үлкені. Мұнда Қытай мен Еуропалық одақ арасындағы контейнерлік пойыздардың жалпы көлемінің 40%-ға жуығы қалыптасады. Терминал еліміздің экспорттаушылары үшін жаңа нарықтарға жол ашады. Жүктерді жеткізу мерзімдерін айтарлықтай қысқартады және Қазақстанның Еуразиядағы сенімді транзиттік қап ретіндегі ұстанымын нығайтады. Одан бөлек, Сиян қаласындағы алғашқы ұлттық тағамдар жеті тандыр мейрамханасы жобасының іргетасын қалау рәсіміне қатысты. Форум және екі жақты кездесулер нәтижесінде жалпы құны 17,6 миллион ақш долларына келісімдер жасалып, құжаттарға қол қойылды. Қоса кетсем, форум аясында осы Шымкент өнімдерін Қытай тұтынушыларымен кең көлемде таныстыру үшін үлкен жәрмеңке өтті. Онда біздің қаламызда шығарылатын бұйымдар паш етілді. Одан бөлек 6 Қытайдың ірі компанияларымен әкімнің келіссөздері өтті. Екі жақты атап өтсем, бұл 6 компания тек қана Сиян қаласы емес, оған қоса жалпы Қытайда өз аты бар, орныққан, тұрақты даму тарихы бар ірі компаниялар болып табылады. Олар осы Қазақстанға, атап өтсек, Шымкент қаласына қызығушылығын білдіріп, осы қала әкімі сапарын алдын ала хабардар болғандықтан сондай ұсыныспен кездесуге ұсыныспен шыққан болатын. Атап өтсем, Жаңсу Хиндай Лайтинг Групп деген компаниясымен осы көше жарықтарын, жалпы мынау жарықтық диод ландшафт шамдары, одан бөлек түрлі-түрлі шамдар шығаратын ірі зауыттың басшылығымен кездесіп, осы Шымкент қаламызда соның локализациясын жасау, осында біріккен кәсіпорын ашу бойынша келіссөздер жүргізіліп талқыланды. Екінші компания ол Шаңси Шыңзао Карспан компаниясымен, ол жалпы автомобиль өндірісінен бастап оған сервистік қызмет көрсетуге дейінгі толық циклді автомобиль құрастыру зауытын құру жобасы талқыланды. Оларға Қазақстан үлкен нарық қызығушылық танытуда. Өздеріңіз білесіздер, қазір кең көлемде қаламызда, жалпы елімізде осы Қытай автомобильдері, оның ішінде электр автомобильдер кеңінен дамуда. Сондықтан мына сервистен бастап оны жинақтау зауыты бүгінгі күнде өте өзекті болып табылады. Келесі, Қазақстан мен Қытай кәсіпорындары арасындағы ынтымақтастықпен дамытуға ықпал ететін ұйым болып табылатын ол Қазақстан-Қытай кәсіпорындар альянсымен жалпы осы ынтымақтастық платформасын құру, іскерлік сапарларды ұйымдастыру және сауда-экономикалық форумдар өткізу арқылы екі елдің, екі қаланың арасында бизнес және басқа да өкілдерін қатысуымен кең көлемді шаралар өткізу бойынша келісімдер жүргізілді. Келесі компания Оксиан Тайпикал Элеватор компаниясымен лифт өндірісі бойынша зауыт салу Шымкент қаласында талқыланды, сондай ұсыныс жасалды. Ол компания ірі компанияларының бірі болып табылады. Жалпы бұл компанияда лифттен бөлек жаңағы элеваторлар, басқа да эскалаторлар сияқты бұйымдар өнімдер шығарылады. Бесінші компания ол Шаңси Foreign Trade Import and Export Group компаниясымен ол көтерме сауда және технологиялар мен азық-түлік импортын, экспортын, қойма қызметтерін, оның ішінде сол компанияның басшысы осы Шымкенттің транзиттік әлеуетін ескере отырып қызығушылық танытуда осы қаламызда бұл сауда логистикалық орталығын дамыту бойынша нақты ұсыныс берді. Жақын арада үлкен делегациямен келуін күтудеміз. Мынау 6-шы компания ол China Communication Construction Company
Бұл жалпы мынау Қытай бойынша порт, су жолдарын тереңдету, мынау ирригация саласында үлкен компания, тек ана ол өнімдерін шығармай, соны толықтай басынан аяғына дейін жүргізетін алдыңғы топтағы компаниялардың бірі. Енді біздің қаламызда мынау ирригация жүйесін дамыту және мынау су жүйесіне жаңадан халықаралық стандартқа сәйкес ұсыныстарын әзірлеуге дайын. Бұл компанияда жақын арада Шымкент қаласына келу жоспарлануда. Аталған форумға қазақстандық тараптан Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Серік Мақашұлы Жұманғарин бастаған бір топ делегация қатысты. Іс-шараның бірінші бөлігінде екі елдің ресми өкілдері екі жақты ынтымақтастық бойынша сөз сөйледі. Қала әкімі Ғабит Сыздықбеков те қаланың әлеуметтік-экономикалық және инвестициялық ахуалы туралы баяндады. Форумның екінші бөлігінде екі елдің кәсіпкерлері арасында кездесулер өтті, маңызды құжаттарға қол қойылды. Сонымен қатар форумның барлық қатысушылары Қытай Еуразия халықаралық экспо көрмесін тамашалады. Көрмеде қытайлық нарыққа шығару мақсатында еліміздің әр өңірінен 40-тан астам компания өкілдері өз өнімдерін ұсынды. Сонымен қатар осы сапар аясында Сиань қалалық партия комитетінің хатшысы Фан Хунвей Мырза және қала мэрі Эньюпин Мырзамен кездесу өтті. Кездесу барысында түрлі салалардағы екі жақты қарым-қатынастарды дамыту, мүмкіндіктері мен сауда-экономикалық ынтымақтастықты одан әрі дамыту бойынша нақты бастамалар талқыланды. Атап айтқанда, ол баламалы энергия көздері саласындағы перспективалы инвестициялық жобаларды әзірлеу, Шымкентте күн электростанциялар мен көлік-логистикалық орталықтар салу, жоғарғы оқу орындары арасында тәжірибе алмасу ұсынылды. Кездесу нәтижесінде ағымдағы жылдың күз мезгілінде Шымкент қаласында екі қаланың бизнес қауымдастығымен бірігіп, үлкен бизнес форум өткізу бойынша нақты келісім болды. Сондай-ақ Қытай Еуропа жүк пойызының осы Сиань әуежайы мен Шымкенттік Скат әуе компаниясы мүмкіндіктерін тиімді пайдалана отырып, логистикалық хаб салу, әуе бағыттарын біріктіру, цифрлық технологиялар саласындағы ынтымақтастықты тереңдету арқылы құрлықтық әуе және цифрлық жібек жолын құру мәселесі талқыланды. Келесі күні сапарымыз делегациямен бірге тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеу зауытының қызметімен танысумен жалғасты. Әрі қарай Сиань қаласының экономикалық және технологиялық даму аймақтарын, сондай-ақ өнеркәсіптік өндіріс нысандарын араладық. Гүлназ Асан, Жансерік Сұлтанбек, Айвақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.